Aldık ortada yer jigit, yeğilik, kişigirim. Taqta bilmeyt sebepler ne diş, ne üçün toqtayın dep jatqanı, ağası sıyaqtı, anau sıyaqtı, mınau sıyaqtı. Sultaular köp, bıraq ekeunde de eñ birinşi tanıstıqta men bir uşqın bayqağam er jigittin qalay dirildep jürgeni, özgerip jürgeni, yeñiliktin külümsirep, eşqanday negativti ekeu bir-birine jolatpay jürgen jandar qazirgi taŋda nege bir türlü bolıp qalğan? Joq, bawırjımızı biz bärin aytıp tüsündirip otırıq qo, siz endi sal tüsünbey qalğan şırs endi oğan. Joq, sizler minezge akep atısızlar da er jigit. Joq, endi ol bar nerseni aytıp otırıq qo. Biz şınayı sultau tansız bol, sebep bolat, sultau bolat. Sultau emes bizde ol nerse. Kalay boldu sol progresti aytıp atırmız sizlerge. Onu sultau bolatın bolsaq, baska nerse erdi sultau ratıp aytı solğa bolat neydi o mısalı? Osunay oğup qalıp, bitip qalıp dep. Mısalı, Julia siz sözünüzü ayaqtamadınız, e? Ya bawırjımıza, endi көрініп тұр ғой енді ештеңе шықпайтыны изначально это было ясно мен білмеймін неге осынша уақытқа созылды дегендей білмеймін бұл жерде осынша уақыт дейтінде бір 2 ай болғанда жоқ қой бұл жоқ енді все равно үш апта бір айға да жеткен жоқ жоқ ежігіт сіз өте ақылды ер азаматсыз ғой негізі еңлікте өзіңіз де айттыңыз жаңа ғана сөзің өзіңіздің аузыңызда болды екеулеріңіз де өте ақылдысыздар негізі бір екі встреча жетеді сіздер 15-тегі 20-дағы бала емессіздер ғой уже можно понять мой человек или не мой человек мен нақты айта аламын мен вот еңлік кто кто еңлік нақты біле алады негізі қыз бала іштей чувствуем бауыржан мырза олай созып негізі керек емес білмеймін енді бәлкім просто созылып кеткені бұл жоба ел алдында болып жатқаннан кейін енді ер жігіт кеше де келген жоқ екі үш күн келген жоқ ауырды ма енді білмеймін ғой ол жағынан сол тараптан созылған шығар негізі мне кажется екі үш встречада было ясно что у вас все как бы жоқ мынандай мәселе ғой иә дұрыс қаншама адам бар соншама ой бар біреудің ойынша тез тез бір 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 екі кездесуден кейін бір бірлерін түсініп аласыңдар болды қою керек деген нәрсе бар болмаса біреудің ойы Джулиан сияқты да менің ойымша мынандай нәрсе бұл жолы енді еңлікке қаншама үміткерлер келді ғой осы сәтке дейін дұрыс па келіп жатты келіп жатты маған да келіп жатты келіп жатты арасында былай да былай болып қалып жаттық деген сияқты енді қалай деп айтсам бұл жолы еңлік расымен де маған сол нәрсе сезілді бір күресіп бір кездесуден ғана түсінікті болмай түсінікті болса да бірақ әрмен қарай тағы да мүмкін қателесіп тұрған шығармын тағы да бір кездесіп көрейікші деген сияқты мақсатпен бізде екі тараптан да сондай нәрсе болды негізі енді оны бір таныстық барысын жақсы жүйеге ауыстыру мақсатында күресу деп айтсақ болатын шығар ал ол созылу дұрыс созылу деп түсінемін жалпы сіз анау депрессияға түсіп жатсыз ғой кім депрессия ма дедіңіз не стресс па не көңіл күйдің вообще мүлде болмауы ма деген сияқты және де ол бір тек қана бір неге емес жаңағыдай мис қосылайыққа байланысты емес дедіңіз жалпы өзім де түсінбей жүрмін депсіз да бірақ жақында бір сіз TikTok желісінде өзіңізге бөліскен бір дүние бар екен әрине күдіктенеміз енді бір емес екі емес көрермен алдында отырған қатысушы болғаннан кейін сізде белгілі бір аудитория бар ол аудитория біз сияқты күдіктенеді және ол жай жазбалар емес қазір шығарсақ деп отыр ол жазбаны иә барлығы білетін шығар как всегда менің репосттарымды аңдып жүреді ғой барлығы негізінде иә ол нәрсе до этого да талқыланып кеткен ер жігіт екеуміздің де арамызда талқыланып қойған талқыланып қойды ма иә иә мен түсініп отырмын негізі қандай әңгіме екенін енді дұрыс күдік негізінде енді дұрыс күдік кім еңлік ашылым ба дұрыс күдік бауыржымызда енді күдіктенеміз адам болғаннан кейін деп отырсыз ғой менде де сондай бір күдіктер болып қалған сәттер болды бізде талқыланған күннің өзінде ондай болды өйткені есіңде ма еңлік мен сен бір сторисіңа бір сағындым дедің ба сондай бір өлеңмен е мынандай обнимашка бір смайлик болады ғой бар сондай қойылып қалғанда ал кезде бізде таныстық енді басталған сонымен кімді сағындың деп жазып жібердім да или кімді сағынып жүрсің дедім түсінбей қалдым да енді содан кейін сұрақ қойдым кімді сағынып жүрсің деп и тұрды да ол әшейін иә сағынышқа арналған бір цитата әшейін иә сағынышқа байланысты әшейін просто қойылған нәрсе ғой деді а бопты дедім да сол күйі әңгіме жабылып кетті негізінде енді оны анық қанығы мен еңліктің ой санасына кіріп көрген жоқпын жүрегінің түбіне қарай үңіліп көрген жоқпын ондай нәрсе істей алмаймын ондай қабілет жоқ екен біз неге күдіктендік біз мынау жазбадан кейін күдіктендік д деген әріпті қойып қойған мен сенің ең азапты сырың болам. Мен саған тыйым салынған тақырып болам. Бұл қазақшасы дәл солай келесісін көрсек және де бұл жерде көп деген бір сөзіне мән берейік
махаббатым өлмейді, менен кетсем де. Құлттап жүрегімді жабық десем де. Ойларым жүрегіммен біріксе де, бірге тексен де, жаным тексен де. Және орысша, орысшадан қазақшадан аударғанда, сол адам сен ұмытып кетсең де, ол сенің жүрегіңнен қалмайды. Sen ol kançalıkta ol adamı şibersende, ol adamda kançalıkta katlı jaksı üretin tüsünesin degen sekildi sözler. Negizdi bu TikTok'tağı trendler, däl öleğinin sözleri. Osı nersen bağın köp tegen halkı şöp ketkenegen, ya men özümünün repostundan uday tetip sağan bolatımın negizinde. Bırak endi jasap... Siz repostu negiz baykayıspı dürsemiz deyit sağıtısı? Alında da bir... Kiyin, osını jübergenden kiyin, men mülzem repostu demeytin bolıp şeştim. Alında da bir repostunuz... Stop bergen et, ya. Oslay bolğan edi. Ya yeah, сол бірақ бекер болған жоқ еді. Ол түбі бір негізі нүктелі бір әңгіме болып шықты. Енді бұл нәрсе ешкімге негізі сыр емес қой. Еңілік қараш. Енді мысалы мынандай дүниелерді көргеннен кейін мен өзім қош еңілік жақсы көремін. Мен әлі деп қалдым мысалы, шынды айтайын. Сонда оның жүрегі бос емес па екен деп қалдым мен. Ал негізі мен сенің жүрегіңді бос жаңа таныстыққа дайын адам деп білемін да. Мана көрген кезде кадимдей махабат сөздер мен мындай сөздер кеңшегім айтпаймын шынды айтайын. Бұл айтып тұрмын ғой, бұл негізі өлең. Жоқ енді неге? Т деген әріп не үшін? Трендте Б деген әріп қой негізі. Енді мен Б деген ешкімді ұнатқан жоқпын ғой. Шынымен де, иә. Міне, қараңыз енді ұнатқан адам. Мхм. Енді қара. Енді түсіндіріп алайын. Түсіндіріп алыңыз, мақұл. Жақын отырайыншы мен әңгімені сұрап. Иә, негізі ол адамды ұнатқанды я барлығы біледі. Бұл жерде бір дәл қазіргі сәтте жақсы көремін немесе ұнатамын деген нәрсе тұрған жоқ. Мен тұр. Мен давно айттым, мен ол адамды жібердім деп. Еңілік жіберген адам еске алып осындай сөздер жаза ма? Енді бұл өткен шақта ғой. Өткен шаққа сол өткен шақты бүгінге араластырасыз ба? Онда сонда сіз таныстықта жүресіз де, ертең мысалы біраз уақыттан кейін та бір тренд шықса, е деп ер жігітті сап қойып, ам демейсің ғой? Мен явно сол. Мысалы, мысалы, рас. Жоқ, мысалға да жарамай. Ер жігітте мысалы күдігі бар, орынды жаңа айтты. Бұл жерде ер жігіт қазіргі таңда Айбек сыйлағаннан кейін, жалпы сізді өзіңізді, жалпы сізді сыйлағаннан кейін көп нәрседе былай жылы жауап қойып, жай андай өзін бит. Жоқ, енді адамбыз ғой деп отыр да. Мына қарашы енді, сонда сен жүрегің болса емес пе еңіліп? Мына өлеңде бір нұртас күшті ойнап байқадың ба? Әсер етпей ме ән? Ай қайда. Мейлі енді сонымен баяғыда болған таныста болған адамды жай ғана трендтік болғаннан кейін қолданайын дедіңіз ба? Д деген әріпті. Мені көрші деген нәрсе ғой бұл. Сендер көріңдер деп. Үйле әдейі істейсіз ба еңілік? Шыныңызды айтыңызшы. Жоқ, әдейі істемеймін. Мен әдейі істесем бұл осы уақытқа дейін тұратын еді. Мен шынымен де маған осыны халық жіберіп бастады. Мен оны алып удалить тастадым негізінде. Бірақ репостта көбінесе адам енді ішінде болып жатқан нәрселерді жасаймыз ғой біз. Ол нәрселер иә болды ғой енді бәрібір алғашқы махаббат болғаннан кейін болып қалды бірақ мен дәл қазіргі сәтте айта алмаймын мен ол адамды ұмытқан жоқпын немесе жүрегім бос емес деген сияқты мен таныстықтарға дайынмын егер де маған келіп жатқан адам ұнап жатса негізінде енді қара көңілден қол жібермесе адам басқа адамды ұната алмайды еш уақытта иә көңілден толық жібермесе басқа адамды еш уақытта ұната алмайды Сенде проблема сол ғана. Еңілік, қараш, сен қазір ана мынауды құтылып жатсың ғой жақсы сөйлеп. Мысалы, сіз шетелге жақында бір демалып қайтайын дедіңіз да, сосын бір шетелдің аты шықты, соға баратын болдыңыз. Бірақ ол жақта дұдан келетін кісі жүр деп естіп жатырық та біз. Сол қалай жаман ойламаймыз. Енді сол кісі дұдан келетін кісі қазір жақын арада ол жақтан кетеді екен. Сізде жаңа бағытыңыз ауысып, ол жақ атмена болыпты дейді. Енді не ойлаймыз еңілік? Негізі нақты ол себепті менде жолым ауысқан жоқ. Ол жаққа жолды жауып тастаған. Себебі бір індет тарап жатыр екен. Одан кейін мен мүлдем басқа жаққа баратын деп шештім. Жоқ, сәйкестік па еңілік? Сәйкестік шынымен де. Сіз бізді бірақ түсініп отырсыз ба адами тұрғыда? Мен сияқты ойланып көрсеңіз. Мен түсінемін. Мен де солай ойлайтын едім. Бұл кісі ұзақ уақыт бойы бір айдай сол Таиландта жүр негізінде жұмыс бабымен. Менде осы Таиландқа барып оны қайдан білесіз мысал? Бір ай бойы сол жұмыс бабымен соқта жүрген. Жоқ, мен мына жақта жасырып отырмаймын. Біз кластастарымды білмеймін, қақты жүрген мысалы. Сөйлесу бар, бірақ ол... сіздер сөйлесесіздер ме оның үстінде? Жоқ, бірақ ол бір махаббат нәрсесінде емес.
Еңілік. Мен енді қазір қанша айтсам, сөйлесесіз ба? Сөйлесесіз ба? Сөйлесесіз ба? Сөйлесесіз ба? Тек қана бір ол күнделікті сөйлесіп емес. Тек қана мис кезінде маған қолдауын білдіріп жазған болатын. Ол жазды ма? Иә. Бірінші? Иә. Содан. Болды, одан кейін сөйлескен жоқпыз. Не деп жазды? Саған сәттілік досым деді сен. Разымын досым дедім, сонымен тоқтады ма? Иә, тек қана өзінің енді редактор болып жұмыс жасады ғой шақта. Өзінің берер ақыл кеңестерін айтты. Бауыржанға көп сене берме дедім. Жоқ, тек қана сәттілік. Мүмкін жобадан шығарсын деген сәтті әңгіме болған жоқ па? Мүмкін жобадан шығарсын деп. Жоқ, негізінде алдында жюрилер болды ғой. Сол кезде маған балымды төмен түсіріп тастаған кезде мен өте қатты жылаған болатынмын осы жерде. Сол кезде жазған болатынмын. Жобадан шықсай болмаса деп па? Жоқ, жобадан шықсай деген әңгіме болған жоқ. Мүлдем жоба жайында, немесе екеуміздің өзіміздің личный өміріміз жайында, немесе махаббат жайында деген әңгіме болған жоқ. Жалпы сізді жұбатты. Тек қана поддержкасын беріп, сен барлығына күштіге лайықсың. Иә, күштіге лайықсың деген сияқты ғана сөздерін айтқан болатын. Иә, поддержканың арасында менің ойымша білмеймін ғой, енді ой қоса береміз ғой, бірақ мынандай да бір текстовкалар болған сияқты да, жүрегіңді ешкімге ашпа деген сияқтышы. Иә. Сондай бір үміт беріп қоятын сөздер болады ғой бір. Мен жолдан, мен қазір бір ай мына жақтамын деп. Көріп отырмын, жақсы қатысып отырсың, енді мынау ер жігіт деген анау жігіт кепті ғой саған, енді ол кісіні танимыз ғой, біз де танимыз ғой. Бірақ мен саған бірақ нәрсе айтам, жүрегіңде еш уақытта ешкімге ашушы болма деген сияқты бір нақты қалың нүктесін қоятын сөз болған сияқты. Жоқ, ондай нәрсе болған жоқ. Мен нақты айта аламын, ешқандай күдік болмасын. Үміт беретін, үміт сыйлайтын, немесе бір махаббат жайында бізде мүлдем әңгіме болған жоқ. Немесе өткен шақтарды еске алу деген сияқты біздің арамызда ондай нәрсе мүлдем талқыланбайды. Анау сіз сөйлеп жатқан сайын, немесе мен сізге сөйлеген сайын Айбектің жаны қиналып жатқанын қараймын да, ана мен айта алмай қалам, бір еңіздің сыңары сіздің жарты жүрегіңіз сол Айбекте сияқты. Кейде бүйт андай ұрыс беретін тема ғой негізі мынау ше, бір ұрыс беретіндей ұрысесіп қалатындай негізі бұл кәдімгідей тақырып қой, біліп тұрсыз ғой. Негізі бұл жерде бір бүйт қатты кетсем қатты кетіп қалатын сияқтымын, бірақ Айбекке қараймын да сізге мен сөйлеймін, Айбекке қараймын, Айбек ана кәдімгідей ау, Айбек сізге қарағанда, бізге қарағанда сіз өзіңіздің қарындасыңыз, туған бауырыңыз, бір ата бір ана, білесіз ғой, бізге қарағанда қаттырақ танисыз. Не болып жүр бұл қызда? Мен негізінде ондай маған ішіндегі нәрселерін Бауыржан мырза сөйлеспейміз. Неге сөйлеспейсің? Ондай тақырып жайлы ол анасымен сөйлеседі, болды мамамен сөйлеседі. Мен енді одан сен ішіңде не болып жатыр, сен біреудің атасың ба еңілік деп мен одан сұрап жүрмеймін ғой. Маған мысалы оған қызық емес, мысалы қызық емес. Қазір не байқап отырсыз? Қазір ештеңе байқап отқан жоқпын. Еңіліктің осындай баяғыдан еңілік осындай адам, өзі осындай болмысы болды, соны байқап отырмын. Ең бастысы мен еңілік 18-ден асқаннан кейін әрқашан қолдауымды беремін, оның жылаған қалмайын болды. Өлең әсер етпейді дейсің, көзінен жас шықты. Бұл жас ненің жасы деп сұрасақ тағы кінәлі болып қаламыз ба? Ненің жасы? Мис қосылайықтан екінші орын алып қалдым, соның жасы десең. Бірінші вице болып қалдым деп. Бауыржан мырза, бір ұпай жетпей қалды, соған жылап жатырмын. Бауыржан мырза деңізші маған, айтыңызшы сөйтіп. Иә, соған жылап жатырсың. Тух, қап. Бауыржан мырза, енді білмеймін, енді өзі әңгіменің нақтысын нүктесін қоятын сәт келген сияқты. Негізі біраз нәрсе талқыланды деген сияқты. Жалпы мен енді бұл тарапқа қарай өзім бастадым ғой қадамды, өзім үміткер болып келдім, өзім сізді тыңдаймын ғой, бірақ қатысушылар да айтқысы келіп жатыр екен да, сол кісілерге тыңдап алайық. Сіздерге түсінікті болып тұр ғой соңында, былай тұр ғой. Иә, ал айтыңдар. Бауыржан мырза, енді мен негізінен тикток желісіндегі видеоны көрген жоқпын, иә, қазір енді айтып отырсың ғой. Енді енді сені былай танып қалдым ғой, кәдімгідей сенің шынайы эмоцияларыңды біліп қалдым, иә. Дәл осы жобада, иә, дәл осы жерде негізі сендердің кезінде таныстарың басталған еді. Сен осы жерде жүріп сол ұмыта алмаудың себебі осы жерде отырғаның емес па? Сол жерде ойыңда жоқ па, бәлкім жобадан шығып мен сырт жақта өзімнің өмірімді жалғастырайын деген ондай ой болған жоқ па ешқашан? Өткенде қаншама, уже екінші жыл, иә, әлі де тек қана бір ғана есім, осы өлең ойнаса сразу көз жасы, сенің мұңды көздерің, оның барлығы саған қатты әсер етіп жатыр. Және сен түсінесің ғой бәрібір де, қандай ер азамат келмесе де, егер сенің жүрегің жабық болса, онда ол дәл сол келетін үміткерлерге де кішкене шынайы емес, әділетсіз кішкене, түсінесің ғой. Менше бәлкім ойлайтынбыз, мен ойлайтын да, еңілік, мен саған еркекше қазір шынымен бір дүние айтайын, мен ойлайтын, бәлкім біз өзіміз сол
жігіттіден келетін жігітті айтып-айтып біз өзіміз саған бит ап келеміз ба деп ше. Бірақ мынау дүниелердің бәрін көргеннен кейін сізден бірдеңге мен жаңа соңында жаңынан отырмын ғой, шыққан жасыңыз ше. Кәнді үлпілдеп былайынан келді та, және де көздің сол жақ тұсынан шыққан жас ол білесіз бе ненің жасы? Ол сағыныштың, қимастықтың жасы. Ал көздің ортасынан шыққан жас ол андай бір жүрегіңді біреу ауыртады ғой, бір сені бір андай бір жауапсыз қалатын бір дүниелер болады ғой. Мысалы, болмаса сені біреу қатты даттайды, немесе бір қатты ұрады, жан ауырған ол жас мына жерден шығады ғой. Мына жерден. Ал сіздікі мына жерден шықты. Ал бұл сағыныш, қимастық жастарда. Мен жас ғылымдарының докторымын ғой, екінші жұмысым бар. Көрдің ба? Мына жақтан сүртеді да бұл кісі. Ол сағынышты. Мына жерден сүртсе ол өкініш. Жоқ, ол ешқандай да сағыныш емес. Мен негізінде талай рет түсіндірдім осы жерде. Не үшін ол адамның есімі аталған кезде мен жылайтынымды. Бірақ егер де адамдарға ол нәрсе жетпейтін болса, білмеймін, мен дальше мен оны айтып та қазір ешкімге түсіндіре алмаймын уже. Иә, мүмкін шынымен де жобадан менде ондай ой көп болды. Мүмкін жобадан шығармын. Себебі шынымен де мен мына жақта отыруға лайықсыз емеспін, егер де мен каждый раз ол адамның есімі аталған кезде жылайтын болсам деп. Бірақ мен іштей түсіндім да, мен ол адаммен мүлдем қосылмаймын қайттан. Тіпті менде оған мүмкіндік болса да, мен ол адаммен мүлдем бірге болу мүмкін емес деген сияқты. Мен түсіндіріп өттім, менің жасым не үшін шығады, мен оны қатты ұнатқандықтан, қатты жақсы көргендіктен емес. Ол какой-то бір нәрсеге бір обида болғандықтан, мен оны ол адамға айта алмаймын, иә. Ол адам өзіне айтпағанмын. Бұл тақырыпта сіз ел алдында өткен таныстық қой, бүйтіп айтып шығарып тастай алмаймыз ба оны? Мен ол адамды жаман қып көрсеткім келмейді бұл жерде. Сонда сіз жай ғана сол кісінің аты аталған кезде жай ғана реніш па? Сол реніш есіңізге түсіп жылап қаласыз ба? Ал мына жердегі жаңа керемет сөздердің бәрі сен мені ренжіттің білесің бе деген сияқты сөздер болса мен түсінерім. Ренжіттің де кете бардың сенесің бе десе мен түсінерім. Кетіп қалдың сол деп айтсаң түсінерім да. Басқа нәрселер айтылады, басқа нәрселер жазылады, ал сөйлескенде басқа нәрселер естимін. Қалай шешеміз бұны еңлік жан айналайын? Мен сен жылап отқан қаламаймын, жақсы көрсең жақсы көремін деп айтсаң, жақсы көрмесең жақсы көрмеймін деп айт. Қайсысы? Жоқ, жоқ. Менде ештеңе жоқ. Бауыржан мырза болады ма? Жулия, Данияр, Садәулет, қайсыңыз? Рахмет. Енді мына жерде еңлікті енді үнемі мен айтатын сөзім бар ғой, қыздың жанын қыз сүйеді деп. Негізі еңліктің мынандай не түсінігі бар да, қыз бала қаншама жерден ғашық болып тұрса да ер азамат бірінші шартты жасау керек дейді. И дәл қазір да еңлік жүрегіңізде қанша сезім болса да, бірақ вот это бар ғой, тәкаппарлық, гордыня дейді ғой. Жоқ, мен айтпаймын, вы че это, ел алдында айтсам қазір позор боламын. Бірақ бұл жер махаббат алаңы. Неге айтпасқа, Бауыржан мырза, біз не істеп отырмыз мына жерде? Менің сондай махаббатым болса мен айтатын едім, шын айтайын. Сіз айтасыз. Неге? Это же классно. Сізде бәлкім действительно мына жерде әділетсіз, Бауыржан мырза. Қаншама үміткерлер келіп жатыр, жүрек бос емес, жай уақыт алып жатыр. Ер жігіт досымдар шетте қалып қойды деймін да, не істеп жүр? Еңліктің жүрегі бос болмаса. Жоқ, Бауыржан мырза, мен сұрап жатырмын, мен білмеймін ғой ол жігітті. Дархан деген жігітті, өзі жоқтың көзі жоқ деп дегенменен қалай, негізі не себепті? Біз жаңадан бер д деп айтып отырдық та, бұнша д деп қоямыз. Жаңа енді Бауыржан мырза айтып қойдым, кешіріңіздер, уже біліп отыр ғой енді барлығы. Айт ақтақ қараны қара деп. Неге ол жігітпен осы жерде танысып көрмейді ары қарата? Неге қарасаңызшы, өзі айтады, айтшы өзің. Мен түсіндіре салайыншы, бізде таныстық болды. Мен айтып тұрмын, біз екеуміздің де көзіміз жетті. Біздің арамыздан мүлдем еш нәрсе шықпайды. Шын айтып жатсыз, менде бұндай сезім болса мен айтатын едім. Ортада отырып айтатын едім. Неге айтпайсың? Ол нәрсе сізде шығып кеткен әңгіме. Себебі 2 жыл болды ол нәрсе мына жерде талқыланып жатқанына. Онда неге сізде шығып кеткен нәрсе? Просто андай болады ғой. Менде иә, репостер жасаймын, бірақ ол өткен шақпен жасалған. Дәл қазіргі сөздер болсын, мен оны өткен шақты мүмкін есіме алып жасайтын шығармын, бірақ дәл қазіргі моментте мен ол адамды ұнатады деген сөз емес. Хорошо, онда былай деп сұрақ қойшы, еңлік. Қоя қойыңызшы, пожалуйста. Жүлия, сөйлесіз қаз. Дәл қазір, жо-жоқ қаз, мен айтам. Мен дәл қазір сиреннің есін сағынып тұрмын дейді. Деген сторис кеше түнде. Гүл ғой. Осы апрель, келесі ай апрель келе жатыр. Сирен менің шынымен де ұнататын гүлім. Ол сирен деген гүлді сізге кім сыйлады? Тек қана ол адам сыйлаған жоқ қой, не үшін олай? Осылай тарихында сол кісі сыйлады. Е? Мен ержігіттің сізге сирен әкелгенін көрмедім. Бізде апрель кезінде таныстық басталған болатын, иә? Енді как раз сол кезде гүлденіп жатқан гүлді. Апрельский сирен, иә? Сол бір, иә? Қайттан бір апрельский сиренді бір иіскеп көргіңіз келді ма?
Бауыржан мырза, қосыла кетейік. Бізде жарнама, жарнамадан кейін еңлік жобада қаламы жоқ па, жүрегі бос па, бос емес па бірге білеміз, алыстамаңыздар.